Сәлеметсіздер ме оқушылар, сіздер мен Заңғар ағай. Бүгінгі видеомызда 7-ші сынып алгебра, алгебралық өрнектерді түрлендіру тақырыбындағы 6-1, 6-29 есептердің шығару жолдарын көрсететін боламын. Әрине, барлықтарын емес, бір тапсырмада бірнеше тапсырма болса, бірнешеуін алғашқыларын көрсетемін тек қана. Так, видеомызды бастамас бұрын, менің Instagram парақшама тіркеліп кетулеріңізді сұраймын. Ол жерде пайдалы ақпараттар болады, егер де жаңағы ОБТ тапсыратын аға әпкелеріңіз болса, оларға да жіберсеңіздер болады. Ол жерде сол ОБТ-ға байланысты жаңағы есептерді көрсететін боламын. Сосын барып, осы 5-6, 7-8 сыныптарына байланысты көмектері тиетіндей материалдар саламын. Сондықтан осы Instagram парақшама жазып кетіңіздер. Так, каналға да жазыңыздар, лайк басыңыздар. Иә, сонымен бастайық. Так. Нөмір 6-да бірінші есеп. Көріп тұрсыздар ғой, балалар, бір есепте 9, 8 және де 10 есептен бар екен. Сондықтан барлығын көрсетпеймін ғой, мен білесіздер. Нөмір 6-да бірден бастайық. Нөмір 6-да 1. Нөмір 6-да 1. Өрнекті бөлшек түрінде жаз дейді. 6 бөлінген 7. Біріншісіндегі 6 бөлінген 7. Бөлу дегеніміз ол бөлшек сызығымен жаза саламыз. 6 бөлінген 7 деп. Мысалы, үшіншісінде x бөлу y. X бөлу y-ті біз сол бөлу дегенде бөлшек түрімен жазып қоя саламыз, x бөлінген y болып табылады. Мысалы, 6-сындағы x плюс y-ті бөліп жатырмыз ғой, m плюс n-ге. Сол бөлу таңбасының орнына біз x плюс y-ті жақшасыз жазсақ болады, бөлейін деп жатырмыз, m плюс n-ге деп жазасыздар. Мінекей, бұның ешқандай қиындығы жоқ. Сондықтан келесіне өтейік. Нөмірі 6-да 2. A'nın kanday mənlerinde bölşek 0'ge ten? A'nın kanday mənlerinde bölşek 0'ge ten? Yani birincisi A-3 bölüngen 4. A-3 bölüngen 4. Osu 0'ge ten estresdir. Osu bölşek 0'ge ten deyip tır. So A'nın kanday mənlerinde. So A'nı tabasızdır. Yani bölünüp tırgan 4 neğe köbeti olup baradı. A-3 4'tü 0'ge köbetseğinizdir 0. Sonda A-3 A'nın 3'ge ten mənlerinde bölşekimiz 0'ge ten oladı. Мінекей осылай нөлге теңестіріп, теңдеуді шеше саласыздар, болды. Келесі мысал екіншісі, A плюс 3, A-3 тең 0. Мынау A-3 көбейтіліп 0 кетеді, A-3 тең 0 қалады. Сонда A тең минус 3 мәнінде бөлшегіміз 0-ге тең дейсіздер. Басқа ешқандай, қысқаша айтқан кезде бөлшектің бөлуіне қарамай қойсаңыздар болады. Ақыры 0-ге теңестіресіздер ғой. Тек мынау үстіндегілерді 0-ге тең деп аласыздар. 6-сында түсіндіретін бір нәрсе айтатын жері бар. A көбейтілген A-4 бөлшектің бөлінде A+15 берілген. Тең 0 болсын. A-ның мәні табылған көбейтсе 0, A көбейтілген A-4 тең болады 0. Екі жақша немесе екі көбейткіш 0-ге тең деп тұратын болса, сан болсын яқа бөліп жіберетін еді қой. Сондықтан біздің яқа бейтеміз, жеке-жеке 0-ге теңестіресіздер. A-ның өзін 0-ге теңестіресіздер. Одан кейін барып A-4-тің өзін 0-ге теңестіресіздер. A тең 4 болады. Мінекей, яғни екі жауабы. 0 және де 4 болған мәндерінде бөлшек 0-ге тең дейсіздер. Түсініп отырсыздар ма? Мінекей. Келесі кезекте нөмір 6-3. Жылдам-жылдам айту керек, мен айтпаса үлгермеймін. Қанша x-тің қандай мәндерінде бөлшектің мағынасы болмайды? Бұл есептерде x-тің қандай мәнінде деп тұр. Бөлшектің бөлімін 0-ге теңестіресіздер, мәнін тауып аласыздар. Сол мәнден мағынасы болмайды дейсіздер. Яғни санды 0-ге бөлуге болмайды ғой. Мысалы, мына жерде 3-ті x-2-ге бөлейін деп жатырмыз. 3-ті x-2-ге бөлейін деп жатырмыз. Ал санды 0-ге бөлуге болмайды. Осы жердегі x-2-ні 0-ге тең дейсіздер да, x-тің 2-ін табасыздар. Яғни x-ке 2-ні қоятын болсаңыздар, қараңыздар, 2-ге 2-ден соң 0, 3-ті 0-ге бөлуге болмайды. Сондықтан x-тің 2 болғандағы мәнінде бөлшектің мағынасы болмайды деп жауап бересіздер. Болды. Бәрінде сондай, мысалы, любойын аластыр. 6-сы. 4 азайтылған x, потом 3 азайтылған x. Осы жердегі сіздер 3 азайтылған x-ті 0-ге теңестіресіздер, x табатын болсаңыздар 3. Я, x-тің 3 болғандағы мәнінде бөлшектің мағынасы болмайды. Потому что 3-ке x-ті 3 қойсаңыздар, 3-тен 3 таза 0, санды 0-ге бөлуге болмайды деп жауап бересіздер. Болды. Мына жерде 2-ін 0-ге теңестіресіздер. X плюс 1 тең 0, X тең болады минус 1. Яғни минус 1-ді қоюға болмайды. Минус 2 тең 0, X тең 2. Яғни 2 және де минус 1 деген мәндерінде бөлшектің мағынасы болмайды деп жауап бересіздер. Жалпы осы бірінші бет бойынша есептер түсінікті болды ма? Соны комментарияға жазып жіберсеңіздер қазір.
Ай түсүнүктө деген секилди. Лайк басып, каналга да жазылып коюңуздар, эгерде каналга жазылмасаңыздар, текшерип көрүңүздөр. Жазылдыңыздар ма каналга? Энди 6-да 4-кө өтөйүн. Номер 6-да 4. Эгер x пен y'тин ар бир маанын 2 эселесек, онда бөлчөктүн мааны өзгөрө ме дейди. Биринчиси x - y, x + y. X пен y'тин ар биринин маанын 2 эселесек, ар кайсынын жанына 2-ни көбөйтүп жазып коёбуз. Мына кандай 2-ни көбөйтүп жазып коёбуз. Мына кандай 2-ни көбөйтүп жазып коёбуз. Сонда 2-ни көбөйтсек x - y болот. Мына жерде 2-ни жакшы аңшартына чарасыздар. 2 менен кыскарып келет да, тагы да сол x - y, x + y деген маанды алып отурмуз. Көрүп отурсуздар ма? Сондуктан мына биринчисинде өрнөктүн мааны өзгермейт, бөлчөктүн мааны өзгермейт бөлчөктүн. Экинчисине карайт болсок, x'тин квадраты бөлүнгөн y дейди. X'тин ордуна 2x'ти коёбуз, 2 эселеп отурмуз. Y'тин ордуна тоже 2-ни көбөйтүп жазып коёбуз. 2-нин квадраты 4. 4x квадрат бөлүнгөн 2y болот. 4 пен 2 кыскарат да, 2 көбөйтүлгөн x'тин квадраты y калыптыр мына жерде. Яғни мына жерде басында y'тен x квадрат еді, қазір 2 көбөйтүлгөн y'тен x квадрат, яғни 2-ге артылды. Ой, 2 есеге өсті деген ғой, сонда бұл жерде өзгерді. Түсінікті болды деп ойлаймын. Келесі 6-та 5. Біріншісінде өзгерді, біріншісінде өзгермеді, екіншісінде өзгерді. Сол 3 пен 4-ті өздеріңіз қарап көріңіздер. 6-да 5 өте оңай есеп. Бөлшекті қысқартыңыздар дейді. Оның біреуін ақ көрсетейін деп отырмын. 15a и астында 20b. 15 дегеніміз 5 пен 3-тің көбейтіндісі a бар еще. 20 дегеніміз 5 пен 4-тің көбейтіндісі b. 5 пен 5 қысқарады да 3a 4b қалады. Міне осылай шығарылады. Әріп пен әріпті тоже қысқартсаңыздар болады. Мысалы 4-үшіне қараңыздар. 10mn мынақта 15mp. 10 мен 15-ті қысқартсақ болады ғой, жаңа мен сияқты көбейтіп жазсаңыздар болады, немесе сразу қысқартсаңыздар болады. Яғни екеуінде 5-ке бөлем дейсіздер, 10-ды 5-ке бөлсе 2, 15-ті 5-ке бөлсе 3. M мен M қысқарады дағына. Мынақта 2n қалады, мына жерде 3p қалады. Мінекей. Так, осылай басқа ешқандай қиындық жоқ. Енді дәрежеге байланыстылар бар екен, ә? Дәрежеге байланысты. Давайте 9-ды көрсетейін. 9. 8 a'ның квадраты y'тің квадраты. Мына жерде 24a y. Төбесінде a 2. Мына дәрежелерін азайтасыздар былай жатқан кезде. Түсініп тұрсыздар ма? Мына жақта a 2, мына жақта 1, мына жақта 1 қалады деп қазір түсіндірем. 8 a квадрат деген a мен a'ның көбейтіндісі 2 көбейтіліп тұр деген сөз. Квадрат деген тағы y'те тоже 2 бар деген сөз. Астында 8 деген 28 пен 3-тің көбейтіндісі ғой. И a y тұр. Міне сонда қараңыздар. 8 пен 8 қысқарады. A y қысқарады. Сонда қалғандарын жазайық. Алымында тек қана мынау a және y қалды. A y деп жазып қоямыз. Бөлімде только 3 қалды. Мінекей a y бөлінген 3. Енді қалай тезірақ шығаруға болады? Мына екеуі 8-ге бөліп жібересіздер. Мына жақта 1, мына жақта 3 қалады. И a квадраттың дәрежесін қысқартып 1 қалды дейсіздер, мына жақта полностью қысқартып жібересіздер. Y квадраттың дәрежесін қысқартып 1 қалды, мына жақта полностью қысқартып жібересіздер. Бір-бірден қалды деген сөз. Түсінікті айттым деп ойлаймын. Нөмір 6-да 6. Нөмір 6-да 6. Хотя бы қызылмен қоршап қояйық. Бөлшекті бөлуді бөлшек түрінде жазып, оны қысқартыңдар дейді. Тура жаңағындай секілді. Біріншісі 4a квадрат b-ның квадратын бөліп отырмыз. Жақша 2a-ның 4 дәрежесі b-ның квадраты. Жақшаны полностью бөліміне жазу керек деген сөз. 4a квадрат b квадрат астында 2a-ның 4 дәрежесі b-ның квадраты. Жаңағында егер сіздерге ыңғайлы болса, солай дәрежелерін сүйіп жазсаңыздар болады. Мысалы 4 деген 2 мен 2-нің көбейтіндісі. A квадрат деген A 2 штук, B квадрат деген B да 2 штук көбейтіліп тұр. 2 A-ның 4 дәрежесінен уже A 4-еу. 2-еу, 3-еу, 4-еу. B-ның квадрат деген B уже бұл жерде 2-еу деген сөз. Мінекей, сонда 2 2 A A мынау тағы 2-еу кетті, B кетті. B-ның квадраты ма мына жерде? Иә, B-ның квадраты бөлімде де бөлім квадрат екен, полностью кетіп қалды. Мынау, мынау. Сонда қалғандарын жазамыз. Мынау 2 қалды, төбесінде только.
астында мынау а көбейтілген а деген аның квадраты қалды. Міне осылай шығарсаңыздар болады. Немесе екіншісін мысал алып көрсетейін. Немесе былай жазсаңыздар болады. 24 p-ның 4 дәрежесі q-дің 4 дәрежесі и 48 p-ның 4 дәрежесі q-дің квадраты деп. Немесе былай тезірақ ойлансаңыздар болады. 24-ке бөлетін болса 1, 48-24-ке бөлетін болса 2. P-ның 4 дәрежесі мен P-ның 4 дәрежесі полностью қысқарып кетеді. Мына Q төбесінің 4-і ғой. Мына 2-і полностью кетіп қалады. Не яқта 2-і қалады дейсіздер болды. Түсінесіздер ме? Мына Q-дің квадраты қалады төбесінде только астында только бөлімінде 2 қалады. Неге 2-ден Q квадрат деп жазып қойсаңыздар болады. Так, енді мен болсам келесіне өтейін. 6-да 7-ге. Нөмір 6-да 7. Бөлшекті қысқартыңдар. Бөлшекті қысқартыңдар дейді. 3A қосылған 12B и 6AB. 6AB. Бұл жақшаның алдына ұқсас мүшені шығару арқылы есептелінеді бұлар. 3A деген 3A деп жазасыздар. 12 деген 4 пен 3-тің көбейтіндісі деп жазасыздар. 12 деген 4 пен 3-тің көбейтіндісі. 6AB деген 6-ны 3 пен 2-нің көбейтіндісі AB деп жазып қойсаңыздар болады. Сонда мына жерде жақшаның алдына шығарасыздар. Мына сарымен көрсетемін. 3 бар, мына жерде де 3 бар. Соны жақшаның алдына екеуін шығарып жібересіздер. Яғни жақшаның алдына 3 деп қоясыздар да, қалғандарын жазасыздар. A қосылған 4B деп. Астында болса 3 көбейтілген 2AB бар ғой. Сол кезде мына 3 пен 3 қысқарады. И A плюс 4B қалады. Мына жерде 2AB қалады. Мінекей. Осылай шығарсаңыздар болады. Қысқарту деген осы. Бөлшектің алымына нені шығарасыздар ұқсас мүшесін. Мына жерде формуланы қолданасыздар 12-сінде. A куб минус B кубтың формуласын жазасыздар, қысқарады. Бәрінде солай. Так. Бәрі оңай негізінде, жақта бәрінде қысқарады. Рашан алдына ұқсас мүшені шығару арқылы. Сондықтан 6-да 8-ге кеттік. Нөмір 6-да 8. Так, бөлшектің алдымен қысқартып алып, мәнін табыңдар дейді. Бөлшекті алдымен қысқартып алып, мәнін табыңдар. Бірінші қысқартамыз мінекей. Егер де 6-да 7-ні түсінбей қалсаңыздар, қазір 6-да 8 арқылы түсінсеңіздер болады. 15 а квадрат. Азайтылған 10 а б. И 3 а б бөлімінде. И неяқта 2 б квадрат. 2 б квадрат. Неяқта 15-те 10-да 2-інде де 5 бар. И 2-інде де а бар. Сонда 5 а-ны шығарамыз. 3 а қалады неяқта. Неяқта 2 б қалады. Мінекей. Жақшан ашсаңыздар, мына өріне қайттан шығу керек. Мына жерде ше, 2-інде де б бар екен. 3 а 2 б қалады. Сонда көріп тұрғандарыңызды 3 а минус 2 б, 3 а минус 2 б қысқарып кетеді дағыны. Қалады бізде б-дан 5 а. Енді барып орнына қойық, а-ның орнына минус 2 қой дейді. 5 көбейтілген минус 2. Б-ның орнына минус 0,1 қойды. Минус 0,1. Минус пен минус плюс болып кетеді. 5-ке 2-ні көбейтетін болса 10. 10-ды 0,1-ге бөлетін болса 100 деген сөз. Болды, басқа ешқандай қиындығы жоқ. Келесі бетке өттік. И сіздерден тағы да айтарым, түсінікті болып жатыр ма? Комментарияға жазып жіберсеңіздер, ағай түсінікті, қандай сұрақтар бар, видеоға көмек болатын еді. Дәлші кеттік. Бөлшекті қысқартыңдар. 3а а плюс b-ның квадраты. 3а сосын а плюс b-ның квадраты. А плюс b-ның квадраты. Астында 9а квадрат. 9а квадрат а плюс b. Енді көрініп тұр ғой бұл жерде. Мына жерде а плюс б екеу біреу. Былай тезірақ орындасақ былай болады. Тезірақ орындасақ. Мынаның 2 дәрежесінің біреуі қалады. Мынау полностью қысқарып кетеді. 3 пен 9 қысқарып неяқта 1 неяқта 3 қалады. А полностью қысқарып кетеді. Неяқта біреу қалады дейсіздер де ғана. Төбесінде тек қана а плюс b-ның біреуі қалды. И астында 3 қана қалды. 3-ден а плюс b. Немесе түсініксіздеу болса былай орындайсыздар. 3 а а плюс b-ның квадраты деген а плюс b 2 рет тұр деген сөз. Осылай екеуі бір-біріне көбейтіліп тұр деген сөз. Ал астында 9а квадратты 3 дегеніміз 3 пен 9 дегеніміз 3 пен 3-тің көбейтіндісі, а квадрат деген а мен а-ның көбейтіндісі. Сосын а плюс b-сы бар жанында. Сонда 3 пен 3 қысқарады, а плюс b мен а плюс b қысқарады, а және де а қысқарады. Қалғандарын жазасыздар.
A plus B kaldı. Niyakta 3A. A, 3A kaldı niyakta aytpaqşı ya. A'nın bir derecesi var eken qoy. 3A kaldı niyak. Osay şarsanızdır bu. Tak, 6'da 10. Bir türlü esep 6'da 10. 6'da 10 bir türlü esep. Bir türlü degen söz yazıñızdır komentariya qızıq bolsın däl qazır. Kim körip tur däl qazır. Bölşektiñ mäni özgertpey onıñ alımı men bölümünde minus taŋbası bolmaytınday etip yaz deyt. Mısalla niyakta minus 2x bar. Niyakta minus 5y. Na alımında bölümde minus bolmasın deydi. Na 2 minus bärbir de plüs de beret so men bulay 5y'den 2x'de jazıp koysaŋızlar bolat. Ekincisinde 8c kvadrat минус 15x. Кыскартпайбыз эчтеңе истегенбиз, просто минусту алабыз да, бөлшектин алымына жазып, ана бөлшектин алдына жазып коясыздар. 8c квадрат 15x болот. Болду. Мына жерде 2 минус плюсту берет, жойулуп кетет. Мына жерде 2 минус плюсту берет да, минусту алдына жазып коясыз. Минусту алдына жазып койгон жакта плюс берет бәрі, мына жакта плюс берет. Бәрі бирде 2 минус плюсту берет калгандарында. Айтор дегенде 6-да 11-ге келдик. Номерде 6-да 11. Теңдиктердин акыйкаттыгын тексериңдер дейт. Биринчиси Birincisini tekserip vereyim. Ne deydi? X minus 2. Osu y minus 4. Orından ausıtırıp da. 2 minus x ben 4 minus 2. Ya, bu jerde düşünmen de 2 dürüst bolat. Ne için? Ütkene. Eğer de ortalarında kosu bolatın bolsa, orından ausıtkanını mən özgermeytin edi. 5 problem orından ausıtıra salsaq bolatın edi. Al bizden jadayımızda minus bar. Sonundan onun alında minus şarp koyamız. Onun alına minus şarp koyamız. 4 minus 4 olsun dediğinde alına minus şarp koyamız. Sol 2 minus plus tübere de bəri osu men qaladı. Sonundan bu jerde tırs. Odan keyin 4 minus y. Qaytadan x minus y'nin orındarını ausıtırıp alına minus koyup koyan mı ne? Anau sol keyinçe tır. X minus y'nin qaytadan orına kelgen. Y minus 4'ten orını ausıtırıp minus şarpın dırs. Birincisi dırs. Ekincisini tekserip körüñizdir. X minus m, x minus n, m minus x орындарына ауыстырған, екеуінде орын ауыстырған, бәрі плюс болып кетеді. Дұрыс мынау, екіншісінде дұрыс. Есептерді бөлшектерді, есептердегі бөлшектерді қысқартыңдар дейді. 6-та 12-ден 6-та 19-ға дейін. 6-та 12-ден 6-та 19-ға дейін қысқарту барлығы. Бірдей есептер ғой барлығы, айналайын. Біріншісін көрсетейін. X қосылған x-тің квадраты. Мына жерде x-тің квадраты азайтылған 1. Көріп тұрғандарыңызда x неяқта алдынан шығарайық, x плюс 1 қалады. Жақшан алдын неяқта x квадрат минус 1, x квадрат минус 1 квадрат, a квадрат минус 1 квадрат деген формула саласыз да, қысқаша көбейтудің x минус 1, x плюс 1 деп. Сонымен көріп тұрғандарыңызда x плюс 1 мен x плюс 1 қысқарып кетеді дағына, неяқта x минус 1, мына жерде x қалады. Болды, басқа ешқандай қиындығы жоқ. 6-да 13, 6-да 13. Туры сондай ғой, біріншісі туры сондай. A квадрат минус 1. Мына жерде 1 минус A. A квадрат минус 1 жаңағы A минус 1. A плюс 1 формуласына саласыздар. Неяқта 1 минус A қалыпты. 1 минус A-ның орнына ауыстырсақ болады ғой. A минус 1 деп орнына ауыстырсақ болады ғой. Тек алдына минус шығару керек. Сонда A минус 1 мен A минус 1 қысқарады дағына. A плюс 1 алдында минусы бар. Яғни минус A, минус 1 деп жазғанымыз дұрыс болады. Барлығы сондай, мына жерде мынау да. Я, а минус 1, 4-үшісінде де сондай. Ойланыңыздар енді, ойлансаңыздар бәрі шығатын есептер мына жерде. Оп, оңай есептер. 6-да 14. Біріншісі, давайте жарай 4-үшісін көрсетейінші сіздерге, 4-үшісін. 5m квадрат дейді, 5m квадрат. Қосылған 10mn дейді, 10mn. Қосылған 5n квадрат. Негізі өздеріңіз шығарғанда пайдалы есеп болатын еді ойланған кезде. Енді жарайды, қалғанда есеп жетіп отыр ғой. 15m квадрат минус 15n'ның квадраты. 5-ті жақшан алдына шығаратын болсақ, мұна жерде m'ның квадраты қосылған 2mn қосылған n'ның квадраты деген өрнектен қалады екен. Ал астында 15-ті жақшан сыртына шығарып жеретін болсақ, m квадрат минус n квадрат қалады. Мұнау жақша m квадрат плюс 2mn плюс n квадрат деген формуланы беріп тұр. Ол дегеніміз m плюс n'ның квадраты. 15 деген 5 пен 3-тің көбейтіндісі, 5 пен 3-тің көбейтіндісі, m квадрат минус n квадрат деген m минус n, m плюс n формуласын береді. Сонда m плюс n квадрат қой, екеу біреуі кетеді, біреуі қалатты, мұна m плюс n-ді қысқартасыздар, 5 пен 5-ті қысқартасыздар, сонда 3, 3 m минус n қалады,
İyi niyakta m plus n kaladı. Bu oldu başka çıkanda kıyındık yok. Kelesi 6'da 15. 6'da 15. Birincisi. Formula. Kısaca öğüt formasının bir arası olmayı çıkardı. X kub plus y kub aslında x kvadrat minus y. Formula salastıralı. Tuğru turgan yerinde. Buna bizde x plus y boladı. X'ten kvadratı minus x y plus y'ten kvadratı degen formula. X kvadrat minus y kvadrat x minus y x plus y'te beredi. Körüp turganlarınızı x plus y ben x plus y kıskaradı dağını. X'ten kvadratı minus x y plus y'ten kvadratı kaladı. Buna yerde x minus y kaladı. Mineki. Осы беттегі есептер қалай болды? Түсінікті болды ма? Оқушылар соны жазып жіберіп комментарияға. Дәл қазір көріп отырмын деп па, тайм-кодты қалдырып па? Сұрақтарыңыз болса, сұрақтарыңыз жазып, видеоны достарыңызға таратсаңыздар да, вообще тамаша болатын еді. Енді дәл іш кеттік. Туыру бір-бірінен айнымайтын есептер екен барлығы. 6-да 16. Бір есеп шығарған жақтым бағанан бері. 4-үншісін көрсетейінші жарайды. Бұл да сіздерге өздеріңіз шығарған кезде пайдалы болады. A квадрат ойланамыз. AB плюс B квадрат. Aslında A kub minus B. Есепті қалай шығару керек, түсіндіңіздер ғой балалар? Жіктейміз, формулаға келтіреміз, көбейткіштерге жіктейміз, көбейткіштерге жіктеп болғаннан кейін қысқартамыз. Болды, басқа ешқандай қиындық жоқ. Мынау A квадрат плюс AB плюс B квадрат тұра берсін. Не үшін? Өйткені астын жіктеген кезде, формулаға салған кезде A квадрат плюс AB плюс B квадрат деген шығады. Сол қысқарып кетеді дағына A минус B-дан бір қалады. Болды, міне. Осын айтып тұрмын ғой сіздерге. Так, 6-да 17. Тағы да көбейткіштерге жіктейміз. Так, біріншісі. 5 A-ның кубы B қосылған 5 A B-ның кубы бөлімінде A-ның 4 дәрежесі B-ның 4 дәрежесі болып табылады. Так, жақшаны алдына шығарамыз, 5-ті шығарамыз. A 5 A-ны шығарамыз. Сонда A-ның квадраты плюс B'nің квадраты қалады. Ал астындағы A-ның 4 дәрежесі B-нің 4 дәрежесін, A-ның квадратының квадраты, B-нің квадратын квадрат деп жіктеп жібереміз. Сонда қазір қысқарады өздеріңіз көріп тұрсыздар. A квадрат плюс B квадрат. Мына жерде A минус B плюс B деген келеді. Яғни A квадрат минус B квадрат. A квадрат плюс B квадрат деген формулаға келеді. A квадрат плюс B квадрат, A плюс B квадрат қысқарады дағына. 5 AB Неяқта A-ның квадраты минус B-ның квадраты қалады. Болды. Түсініп жатырсыздар ма жалпы? Ой, бұл 6-та 18 де сол, 6-та 19 да сол. 6-та 20-ға кеттік. Нөмір 6-та 20. Так, так, так. Мынау көріп тұрсыздар, бәрі бір де есептер түрлеріне қарасаңыздар. Көбейткіштерге жіктейсіздер, иә? Өрнек беріледі. Астында өрнек беріледі. Тең. Көбейткіштерге жіктейсіздер. И сол қысқарат көбейткіштерін болды. Басқа ешқандай ендіру. Енді 6-та 20-да да оңай негізінде 6-да 20-да. Бөлшектер берілген, бөлшектердің бөлімін осы 24 24 A-ның кубы B-ның квадраты деген түріне келтір дейді, яғни 8A куб, 8A куб 5B. 8A куб плюс A көбейтілген 5B. Енді 24 A куб плюс B квадрат деген келтіру үшін біз астына ғана көбейтпейміз, алымына да бөліміне де көбейту керекпіз. Сол сан шығатындай. Яғни 8 A куб. A куб бар бізде. A куб дайын тұр. Но A куб дайын тұр. B квадрат керек. B квадрат көбейтеміз. И 24 бөлу үшін, болу үшін 8-ге 3-ті көбейтеміз. 3 B квадрат. Алымына да бөліміне де 3 B квадрат көбейту керек. 8, 5-ке 3-ті көбейтетін болса 15. Не деген 5 болды мынау. B-ға B квадратты көбейтсек, дәрежелері қосылады. Бірге 2 осы 3. 8 24 A куб B квадрат деген келтірдік. Түсініп отырсыздар ма? Мысалы, келесі 3 B квадрат, 3 B квадрат. И мына жерде 7 A берілген. Біз бөлімін тағы мына 24 A куб B квадратқа келтіруіміз керек. Сондықтан 3 B квадрат ойланамыз. Алымына да бөлімінде де бір сан көбейтуіміз. 24 болу үшін 3-ті 8-ге көбейту керек. B квадрат өзінде дайын бар екен, бізге A куб керек екен. Сол A кубқа көбейтеміз. Мында 8 A куб деген үстіне де алымына да көбейтуіміз керек. 8 жері 7 76. A-ның бір дәрежесіне A-ның кубын көбейтсе, A-ның 4 дәрежесі болады.
Мына жерде 8 үштігі өте 24, өзіміз ойлағанда 24 а куб б квадратқа келтірдік. Мінекі осылай. Нөмір 6-да 21. Нөмір 6-да 21. Есептеңдер дейді. Есептеңдер болғанда қысқа бірінші ақшамда баламыз ғой, бірден қоймайсыздар оның мәнін. Мысалы, а-ның квадраты минус 8а плюс 16. Мына жерде ax минус 4x. Сіздер а-ның орнына минус 5, x-тің орнына минус 8 бірден қоятын болсаңыздар көп болып кетеді. Шығару есептеу қиын болып кетеді. Сондықтан мына формулаға келіп тұр. А минус 4-тің квадраты деген формулаға келіп тұр. Ал мына жақтан x-ті жақтан сыртына шығарасыздар. А минус 4 болады. Сонда төбесінде а минус 4 алымында қалады. Астында тек қана x қалады. Енді вот а-ның орнына қойыңыздар. Минус 5, минус 4 болды. X-тің орнына минус 2. Дұрыс қой. Сонда минус 9, минус 2, минус пен минус плюс болады. 4, жарым деген мәңгі келесіздер. Келесі кезекте нөмір 6-та 22. 6-та 22. Теңдеуді шешіңдер дейді. Теңдеуді шешіңдер. AX минус 2X біріншісі. AX минус 2X. Зәретке қояйын. AX минус 2X. Тең а квадрат минус 4. X табу керек, бұл жерде балалар X табу керек. А x неяқта x жақшаны алдына шығатын болсақтар а минус 2 қалады. Неяқта а минус 2 а плюс 2 деген жауапты аламыз. А минус 2 мен а минус 2 қысқарады да x-іміз а плюс 2-ге тең болады. Мінекей x-тің мәнін таптық. Осылай табасыздар, ойланасыздар. Кеттік 6-да 23-ке. 6-да 23-ке. Так, бұл жақта бөлшектерді қысқартыңдар, тағы да қысқарту, сол баяғы тағы да көбейткіштерді жүктеу, сосын соларды қысқарту. AX плюс топтау әдісін қолданатынымыз көрініп тұр, AX плюс AY дейді. AX плюс AY. Мына жақта минус BX минус BY. Астында, яғни бөлімінде AX минус AY минус BX плюс BY дейді. Мына жерден а-ны шығарамыз жақшаның алдына а көбейтілген x плюс y болады. Яқта минус бұны шығарасыздар. Сол кезде x плюс y болады. Таңбасы өзгереді. Мына жақтан а-ны шығаратын болсаңыздар x минус y болады. Мына жақтан минус бұны шығаратын болсаңыздар мынау x болады, анау минус y болады. X минус y. Сонда топтаймыз енді. Мынау топтау әдісін естеріңізге түсіріңіздер. 2 бірде 2 жақша ашамыз. Біреуіне мына бірдей болып тұрған x плюс y-ді жазамыз. Екіншісіне соның алдындағы a минус b-ны жазамыз. Астында да сол екі жақша ашамыз. A минус b-ны жазамыз біреуіне. Біреуіне x минус y-ді жазамыз. Көбейту аралары қысқартсақ болады. A минус b-ны A минус b-ге қысқартамыз. Сонда x плюс y, x минус y-ден x плюс y-ден осы жауап аламыз. Барлығы осылай оп-оңай шығады. 6-да 24. Так, біріншісі m-нің квадраты қосылған n-нің квадраты минус k-нің квадраты плюс 2mn. А бөлімінде m-нің квадраты минус n-нің квадраты плюс k-нің квадраты плюс 2mk дейді. Ойланайық, ойланайық. Мына формула келіп тұрған түсінікті енді. А жоқ, формула келіп тұрған жоқ бұл. Минус k квадрат болып кетейін деп тұр. Минус k минус 2 минус n. Формулаға келмейді. Формула келсе m квадрат 2мен mk. Формулаға келеді. Формулаға келеді. Былай жасаймыз, қараңыздар. Мынау плюс 2мен бар ғой. Мынау m квадрат плюс n квадрат. Орындарын ауыстырып жазамын, қараңыздар. M-нің квадраты плюс 2mn плюс n-нің квадраты. Ештеңе өзгерткен жоқпын, жай орындарын ауыстырып қойдым. Астында да солай жасаймын. M-нің квадраты плюс 2mk плюс k-нің квадраты минус n-нің квадраты. Ештеңе өзгерткен жоқпын, орындарын ауыстырдым. Сол жағдайда мынау формула келіп тұр міне. Әкем. Қандай формула? M плюс n-нің квадраты деген қысқаша көбейту формуласына келеді. Мына жақта мынау k квадрат болады. Мына жақта ше m плюс k-ның квадраты. M плюс k-ның квадраты. И сыртында n-ның квадраты тұр.
A kvadrat minus B kvadrat deyin formula salamız 2 ünde. Sonra M plus N'nin kanı azaytamız. İ M plus N'ge kanı kosamız. Aslında M plus K'a K'dan N'de azaytamız. M plus K'dan N'de azayt, N'de kosamız. Neki? Sonra körüp turgandarıñızda M plus N plus K M plus N plus K kıskarattı. Мына екеу қысқармайды енді. Ой, өйткені n-ның таңбасы минус, мына жерде плюс. K-ларында таңбалар басқаша. Сондықтан осылай қалады. M плюс n минус k. M минус n плюс k болып. Басқа бітті. Мінекей оқушылар. Осы беттегі есептер сіздерге түсінікті болды ма? Дәл қазір комментарияға жазып жіберсеңіздер, қалай болды, түсінікті болды ма? Содан кейін. Так, соңғы бетіміз қалған екен. Жарима балалар, сосын каналға жазылдыңыздар ма? Тексеріп көріңіздер. 6:25, өйткені көп балалар каналға жазылмай көре деген. 6:25 есептеңдер дейді. Сол қысқартамыз, орнына қоямыз, болды. A плюс B, осының квадраты, минус С-ның квадраты. Мына жерде A плюс B плюс көбейткіштерге жіктеу керек. Немесе, мына A плюс B плюс С мәні шығатындай, мына A квадрат минус B квадрат деген формула саламыз. Бұл жерде мына A плюс B бірінші мүше, екінші мүше болып тұр. Яғни Яғни бірінші жақшамызда A плюс бұдан минусты азайтамыз, екінші жақшамызда қосамыз. Астында дәл сондай көбейткіш бар. Қысқартамыз, қалады A плюс B минус C. Орнына қоямыз, A-ның орнына минус 3-ті қой дейді, B-ның орнына 5-ті қой дейді, C-ның орнына 3.4'ті қой дейді. 5 минус 3 минус 3.4 деген минус 6.4 болады. Бұл минус 1.4 болайын деп тұр. Болды, басқа ешқандай деген жоқ. 6:26 тепе-теңдікті дәлелдеңдер дейді. 6:26 тепе-теңдікті дәлелдеңдер. АС біріншісі АС қосылған BX қосылған AX қосылған BC. Осы бөлімінде AY қосылған 2BX қосылған 2AX қосылған ойланамыз. Жүктеу керек X плюс C, мұны яқта 2X плюс Y қалған екен. Так, ойлану керек. Мұна жерде AC BX. Мұны яқта 2-нен X шығаруға болады, ас үстіне 2-нен B-ны шығаруға болады. Орында ауыстырып жазайын ба? Жақсы, орындарын. Мынақта іштен өзгертпеймін, орындарын ауыстырып жазамын. Просто AC-ның жанына AX деп қоямын. BX-тің жанына BC, соның қасына да BX деп қоямын. Жай, ол қосылғыштардың орындарын ауыстырып өзінің мәнін өзгермейді ғой. Сызық енді қисық болды. Енді мына жерде AY пен BY деп қояйын жанына. A y қосылған b y деп и 2 b x плюс 2 a x тұра берсін. X плюс C 2 x плюс y қалу керек. Мына жерден жақшаның алдына a-ны шығаратын болсам c плюс x қалады. Мына жерде b-ны шығаратын болсам c плюс x қалады. Бөлімінде y-ті шығаратын болсам a плюс b қалады. Мына жақтан 2x-ті шығаратын болсам, A плюс B қалады. Тең X плюс C, 2X плюс Y. Қысқару керек. C бөлшектің бөліміне қараңыздар. Екі жақша ашамыз, топтау әдісі арқылы. Біреуінен C плюс X-ті жазамыз, екіншісіне A плюс B-ны жазамыз. Астына да екі жақша ашамыз. Біреуіне A плюс B-ны жазамыз. Біреуіне соның алдындағы Y плюс 2X-ті жазамыз. Сонда X плюс C, 2X плюс Y. Шынымен де A плюс B мен A плюс B қысқарады дағыны X плюс C, Y 2X деген мұна мән тең болып тұр. Яғни тепе-теңдікті дәлелдедім дәл қазір. Болды, басқа ешқандай қиындығы жоқ. Нөмір 6:27. Аха.
теңдеуді шешіңдер дейді. Біріншісіне басқа x-ті табуымыз керек қой, қандай a, b, c болса да бізде x табу керек. a-ның квадраты x минус b-ның квадраты x тең болады a-ның квадраты плюс 2ab плюс b-ның. Тағы да қысқартуға әкеп тұр. Мына оң жағы формула әкеп тұрған білесіздер. a плюс b-ның квадраты деген қысқаша көбейту формуласы. Ал мына жерде жақшаның алдына x шығаратын болсаңыздар, бізде a квадрат минус b квадрат қалады. Ал ол дегеніміз a квадрат минус b квадрат. A минус b, a плюс b формуласын береді. Ал a плюс b-ның квадраты деген a плюс b мен a плюс b-ның көбейтіндісі. Квадрат деген екеуінің көбейтіндісі ғой. Сол a плюс b, a плюс b қысқарады. Қалады x көбейтілген a минус b. Неяқта a плюс b. Сонда мынау көбейтіліп тұрған астына бөлу болып бармай ма? Сонда a плюс b бөлінген a минус b. Бөлуді бөлшекпен жазатынымызды сабақтың басында айттық. Міне x-тің мәні осы. X-тің мәні осы a плюс b a минус b болып табылады. Келесі 6-та 28. Нөмір 6-да 28. Бөлшекті қысқартыңдар тағы да. A-ның квадраты қосылған 5. A қосылған 6. A-ның квадраты ешқандай формулаға келмей тұр. А, жоқ, асты келе ма? 2a. Е, асты келеді. Астында бөлшектің бөліміндегі a-ның квадраты 2 көбейтілген 2a. Бүйтіп жазайын, 2 көбейтілген. Иә, 2 көбейтілген 2 көбейтілген a. 4 деген 2-нің квадраты. Яғни a квадрат плюс 2ab плюс b квадрат деген формулаға келіп тұр. Сұрақ төбесіндегісі, яғни алымындағысы. Соны бөлек жіктеп көрейікші кәнекей. A-ның квадраты қосылған 5, A қосылған 6. Бұл кезде бұнаны неге айналдыруымыз керек? Екі жақшаның көбейтіндісі қылып жазуымыз керек біз. Екі жақшаның көбейтіндісі қылып жазу керек біз. Сол вет әдісін сіздерге үйреткім келіп тұр. Вет әдісі дегеніміз былай. A квадрат дегеніміз A мен A-ның көбейтіндісі. 6 дегеніміз 3 пен 2-нің көбейтіндісі. Немесе минус 3 пен минус 2-ні көбейтсек те, жоқ, 3 пен 2 көбейтіп тұра берсін, 3 пен 2-нің көбейтіндісі 6-ны береді. A мен A-ның көбейтіндісі A квадратты береді, дұрыс болып тұр, 3 пен 2-нің көбейтіндісі 6-ны береді. Енді былай жасаймыз, 2-ге A-ны көбейтеміз, 2A, A-ға 3-ті көбейтеміз, 3A, 2-ін қоссақ 5A шығады. Міне ортасында тұрған 5A шығып тұр ғой, значит, мынауымыз дұрыс деген сөз. И біз осының біріншісін, мынау таңбалар плюс, A плюс 3-ті бірінші жақшаға жазып қоя аламыз, A плюс 2-ні екінші жақшаға жазып қоя аламыз. Мінекей, мына өрнекті біз A плюс 3 көбейтілген A плюс 2 деп жазсақ болады. Мына жақшаны ерінбей ашып көрсеңіздер, мына өрнек қайтадан шығады. Мінекей, вет теоремасы осы. Вет әдісі. Так, енді қысқаратын енді түсініп тұрсыздар, қалай қысқаратындығын. Өйткені алымында A плюс 3, A плюс 2 өрнектері, бөлімінде A плюс 2-нің квадраты. Сол, мына полностью дегенде, неқтан 2-нің біреуі ғана кетеді. A плюс 3, A плюс 2 өрнектері қалады. Мінекей, неқта 2-нің де ветпен көресіздер, 2-нің де ветпен көресіздер. Қайталап тағы да көрсетейін е, екіншісін. Мінекей, қалай орындайсыздар? Мынандай өрнек берілген, x-тің квадраты қосылған 3, x қосылған 2, ал астында x-тің квадраты қосылған 6, x қосылған 5. Міне, бізге осы екеуін көбейткіштері жүктеу керек. Екі жақшаның көбейтіндісі қылып жазу керек. Бірақ қандай екі жақшаны көбейтсе осы өрнектер шығады? Қалай табамыз, былай табамыз. X-тің квадраты қосылған 3, x қосылған 2. Ойланамыз. X деген X пен X-тің көбейтіндісі, 2 деген 2 мен 1-дің көбейтіндісі ғой, амал жоқ. X-ке 1-ді көбейтсе X, 2-ке X-ті көбейтсе 2X, 2-ін қосқан кезде мына ортасындағы шығу керек. 3X шығып тұр ма? Біздің істегеніміз дұрыс. Сонда осы жердегі X плюс 2-ні бірінші жақшаға, X плюс 1-ді екінші жақшаға ала саламыз. Келесі өрнек, X-тің квадраты қосылған 6X, қосылған 5.
Енді осы жердегі x дегеніміз x-тің x-тің квадраты x пен x-тің көбейтіндісі, 5 дегеніміз 5 пен 1-дің көбейтіндісі. Шынымен де x-ке 1-ді көбейтсе 2x, 5-ке x-ті көбейтсе 5x, екеуін қоссақ ортасында тұрған 6x шығып тұр. Яғни бірінші жақшаға осы x плюс 5-ті жазамыз. X плюс 5-ті екінші жақшаға мына жақтағы x плюс 1-ді жазамыз. X плюс 1. Сонда x плюс 1 мен x плюс 1 қысқарады да ғана. X плюс 2, X плюс 5 мәндері қалады. Мінекей. Енді соңғысы 6-та 29. 6-та 29. Так, нөмірі біріншісі кеттік. А-ның квадраты минус 7А қосылған 12. А-ның квадраты минус 6А қосылған 9. Мынау формулаға келе салды өзі, по-моему. Иә, 3а минус 3-тің квадраты деген. Ал мына үстіндегі тағы да жаңағыдай ветпен орындаймыз. Минус шығу керек екен, ол кезде минус мәнді таңдаймыз ғой. Иә, а-ның квадраты а мен а-ның көбейтіндісі 12 деген 4 пен 3-тің көбейтіндісі, бірақ қазір 4а-ға 3а-ны қоссақ плюс 7а шығады. Бізге минус 7а керек, сонда орталы алдыларына минус қоя саласыздар. Шынымен де минус 4-ті минус 3-ке көбейтсе плюс 12 шығады. Минус 3а минус 4а дегеніміз шынымен де минус 7а. Сондықтан мына жерде бірінші жақшаға а минус 4, бірінші жақшаға а минус 4, екінші жақшаға а минус 3. А минус 3 пен квадраты кетеді, и сонда а минус 4 бөлінген а минус 3 қалады. Осылай оқушылар, мінекей аяғына шейін аяқтадық. Қалғандарын өздеріңіз орындасаңыздар, ойлансаңыздар шығатын есептер. Кім соңына дейін көрді, ағай мен соңына дейін көрдім деп дәу барлық әріптерін дәумен жазып қалдырсаңыздар, білейін кім соңына дейін көреді екен. Керемет көрермендерім, сонымен күндеріңіз сәтті өтсін. Келесі кездескенше сау болыңыздар.